Былтыр электр самокаттардың қатысуымен елде 40-қа жуық оқыс оқиға тіркелді. Салдарынан бір адам қаза тауып, 40-ы жарақат алды. Осыған байланысты қос дөңгелекті шағын көлік құралдарының қозғалысын қатаң бақылауға алу және жүргізушілердің құқығы мен міндетін айқындау көзделіп отыр. Бұл туралы Ішкі істер министрлігі хабарлады. Толығырақ келесі бейнематериалда. Елорда тұрғыны Бекжан электр самокат жүргізушілерінің жаяу жүргіншілер жолағымен жүруіне үзілді-кесілді қарсы. Өйткені таяуда оның әйелін қос дөңгелекті шағын көлікке мінген екі жас жігіт тротуар бойында қағып кеткен. Салдарынан жұбайы жарақат алып, қазір ауруханада ем қабылдап жатыр. Екі күн бұрын менің жолдасым жерұйық саябағы жанынан өтіп бара жатқан кезде 17-18 жастағы екі жас жігіт қағып кетті. Олардың назары жолда болмаған. Бұл жерде бірден екі заң бұзушылықты байқауға болады. Біріншіден, бір самокатқа екі адам мінген, екіншіден алдында келе жатқан жаяу жүргіншіге ешқандай белгі бермеген. Осындай келеңсіз жағдайлардың алдын алу үшін мәжіліс депутаттары электросамокат тебушілерге қойылатын талапты күшейту керек дейді. Парламенттің жұмыс тобы жол қозғалысы ережелеріне өзгертулер мен түзетулер енгізуді көздеп отыр. Веложолақ болмаса, электросамокат жүргізушісі тротуармен сағатына 6 шақырым жылдамдықпен ғана жүруге тиіс. Автомобиль жолының жиегімен жасы 18-ден асқан азаматтарға ғана жүруі керек. Онымен қоса басында шлемі және кез келген санаттағы көлік жүргізу куәлігі болуы қажет. Ал электр самокаттарды жалға беретін компания өкілдері мұндай шектеулерге қарсы. Олардың санауынша, бұл шағын кәсіпкерлікті дамытуға үлкен кедергі келтіреді. Бірінші кезекте аз көлемде азық-түлік пен тауарды шұғыл жеткізумен айналысатын курьерлік қызмет саласын тежейді дейді жас кәсіпкер Мусалов Әлбеков. Көлік жүргізу куәлігі бар адам электросамокатты да жүргізе алатынын қалай дәлелдей алады? Менің ойымша, бұл ақылға қонымсыз талап. Қазіргі таңда электросамокаттарды тротуарлар мен веложолақтарда қалдыру керек. Қалалар инфрақұрылымды дамыту керек. Тротуар жолындағы басымдықты жаяу жүргіншілерге беру қажет. Жаяу жүргінші мен самокат жүргізушісі соқтығысқан жағдайда соңғысы кінәлі болуы керек. Міне осындай шағын ережелерді айқындап алсақ та жетіп жатыр. Мусалов Әлбековтің айтуынша, оңтүстік Корея, Грузия, Түркия және кейбір ТМД елдерінде электросамокатпен сағатына 20-25 шақырым жылдамдықпен және тротуар бойымен жүруге рұқсат. Қазақстанда 2017 жылы велосипед жүргізушілеріне де тротуармен жүруге рұқсат берілген болатын. Бірақ олар автомобиль жолының жиегімен жүрген үшін көлік жүргізу куәлігін көрсетуге міндеттелмейді. Неге? Жол қауіпсіздігі туралы заңға сәйкес электросамокат көлік құралы ұғымына жатады. Сондықтан электросамокат жүргізуші жол қозғалысының толыққанды қатысушы болып табылады. Ішкі істер органдары тұрақты негізде Қазақстан Республикасының ұлттық кәсіпкерлер палатасына жеткізу қызметтері мен кәсіпкерліктің басқа да нысандары арасында қала бойынша жүріп тұру жол жүрісі ережелерін сақтау бойынша профилактикалық және түсіндіру жұмыстарын жүргізу туралы хаттар жолдайды. Сонымен қатар ішкі істер органдарының қызметкерлері еңбек ұжымында да сондай ақ жалпы білім беретін мекемелерде және басқа да оқу орындарында әңгімелер өткізеді. Елордада күніне орташа есеппен 5-6 адам электросамокаттардың қатысуымен болатын оқыс оқиғаларға ұрынып, жарақат алады екен. Астаналық травматолог дәрігерлер осылай дейді. Мейірлан Алтынбек, Жандос Битабаров, Хабар 24.